мен сөз беруге дайынмын. Рахмет, келесі сөз. Бұл біздің бүгінгі жиын халықаралық деңгейде өтіп жатыр. Біз айттық, көптеген мемлекеттерден, жақын мемлекеттерден әріптестер қатысып отыр. Сол себептен келесі сөзді Сыртқы істер министрлігінің өкіліне Жакенов Дудар Түсіпұлына беріледі. Рахмет. Құрметті төраға, қадірлі қатысушылар. Қазіргі заманда бүкіл дүние жүзінде толеранттық болмауының салдарынан сипаты бойынша әртүрлі, бірақ мағынасына бір әлеуметтік қайшылықтарды көп байқаймыз. Осында жағдайда Қазақстан түрлі қоғамдық топтарынан өзара тыныштықты сипаттайтынымен қарым қатынасын үлгісі көрсетеді. Мемлекеттік басшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ең басты идеология түрігі отырарлық бейбітшілік мен келісімдегі нығайту және түрлі өкілдер мен конфессиялар сұхбатымен анықтарының көдесісі емес. Бұл Қазақстандағы толеранттық дәстүрінің тарихи сабақтары ғана емес. Біздің мемлекетіміз бар бірінші президентінің мақсатына дәйекімді саясатының жетістігі ол өтпелі кезінен күрделі әлеуметтік экономикалық мен күрделі саясат жағдайында сепаратизм мен ұлтаралық және конфессиялық алмасу туралы болады. Да, мен мүмкіндік бір мездегі адам қарым қатынасына нәзік саласатын сақтап қалуға күш салды. Бұрынғы кеңесінің елдерінің түрлі этностар мен түрлі діні топтары сол елдердің көптігі ауыр болғандар әкелсе Қазақстан, олар біздің президентіміздің саясатын жетістігі мен зор табыстарға жеткізді. Қазақстан келісім бейбітшілік пен толеранттық түрлі және әрқашан да солар болады. Тек біздің Қазақстанда ғана мұсылман үйелерлер, буддистер, христиандар мен басқа діни конфессиялар өкілдері бір ананың баласында, үстел басында бас қосылып, жалпы адамзаттық проблемаларын толқыстауға кірісті. Қазір қоғамда адамдардың бір-бірімен тынымсыз тыныш өмір сүре алмайды деген пікір қалыптасқан. Міне сондықтан осындай пікірдің құрметі қоғамдық өмірдің қозғаушы күші болып қызмет етеді. Уважаемые участники форума, обращаясь к 20-летнему опыту бесконфликтного инвестиционного общественного развития нашей республики, следует отметить, что руководство страны сумело продемонстрировать мировому сообществу уникальные образцы управления в деликатной сфере взаимоотношений между представителями разных этносов и религиозных конфессий. Сегодняшний Казахстан без всяких идеологических штампов можно считать лабораторией дружбы народов. К достижениям в этой сфере, без сомнения, можно отнести инициативу нашего президента в создании Ассамблеи народов Казахстана, ее региональных представительств и национальных культурных центров, действенных инструментов гражданского общества, учитывающих злободневные интересы и чаяния представителей всех наций и народностей, населяющих многомиллионный Казахстан. А участие Ассамблеи в законодательной деятельности позволяет в правом поле разрешать возникающие проблемы и противоречия межэтнических отношений. Данный институт уже прошел проверку временем и вызовом, который ранее то здесь, то там возникали на бывшем постсоветском пространстве. Все мы знаем, что 15 республик, ранее объединенная бывший Советский Союз, тоже начинали с идеологии пролетарского интернационализма, но, получив независимость, некоторые на себе ощутили горечь сепаратизма и межнациональной ненависти. Как показывает мировой опыт, одно из достаточно